Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің автопаркі су жаңа 103 автокөлікпен толықты. Мұндай қызметтік тартуды Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай облыстық әкімдік жасады. Темір тұлпарларды сатып алуға облыстық қазынадан 900 миллион теңге қаржы бөлінген. Талапқа сай тамаша көліктер тәртіп сақшыларының жұмысын едәуір жеңілдетеді, деді аймақ басшысы. Арнайы құралдармен жабдықталған жаңа машинада тәртіп бұзғандарды уақытша қамайтын орында бар. Полиция қызметкерлері хаттамаларды еркін толтыру үшін де барлық жағдай жасалған. Жалпы биыл облыстық ішкі істер департаментінің материалдық техникалық базасына жаңартуға облыстық бюджеттен 2,5 миллиард теңге қаралып отыр. Бұл бізге жеке құрамға өте қуаныш. Бұл машиналардың енді көпшілігі местный полицейский служба дейді, жергілікті полицейский службаға беріледі. Және аумақты органдарға беріледі. Бұл машиналарды қайда қолданады? Енді өздеріңізге бір бұл қоғамдық қауіпсіздік. Жол полициясына және қылмысты ізін суытпай тез ашуға көмектеседі.